Al қазір эфирде біздің мақсат ток-шоу жалғастырады. Бағдарламаны әріптесім Дана Нұржігіт жүргізеді. Қайырлы кеш, сөз өзіңізде. Рахмет, Сәкен. Былтыр мемлекет басшысы республика күніне ұлттық мереке мәртебесін беріп, Қазақстанның басты мейрамы ретінде атап өту туралы бастама көтерген еді. Нәтижесінде биыл міне екінші жыл, 25 қазан республика күнін ұлттық мереке ретінде тойлаймыз. Ендеше бұл мерекенің қоғам үшін маңызы қандай? Қалай атап өтуіміз керек? Бүгінгі студия қонақтарымен осы тақырыпта сөз қозғаймыз. Бұл біздің мақсат. Армысыздар. Студия қонақтары: Нұртөре Жүсіп, Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты, Айгүл Смақова, филолог, Жандарбек Мәлібеков, Қазақстан Республикасы мемлекеттік елтаңбасының авторы, Еркін Әбіл, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, Айдын Сәбитов, қоғам қайраткері. Кеш жарық, қадірлі қонақтар, келгендеріңізге көп рахмет. Сонымен 1990 жылы 25 қазанда Қазақстанның мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданып, еліміз тәуелсіздік алуға алғашқы қадамын жасады. Міне, бұл датаның осындай маңызы барын ескеріп, былтыр маусым айында ұлттық құрылтай отырысында мемлекет басшысы республика күніне ұлттық мереке мәртебесін қайтаруды ұсынды. Алдымен президенттің сол кезде айтқан пікірін тыңдап алайық. Ұлттық мерекелер мен атаулы күндер тізбесіне бір қатар өзгеріс енгізген жөн. Мен республика күніне ұлттық мереке мәртебесін қайтаруды ұсынамын. Сондықтан қазанның 25-і күні жыл сайын егемендік күнін еліміздің басты мерекесі ретінде атап өтуіміз керек. 1990 жылы 25 қазанда Қазақстанның егемендігі туралы декларация қабылданды. Бұл еліміздің тәуелсіздік жолындағы тұңғыш қадамы болатын. Мінекей, егемендік тәуелсіздік жолындағы Қазақстанның алғашқы қадамы деп отыр президент. Еркін Мырза, алғашқы сұрағым өзіңізге. Расымен де Қазақстанның тәуелсіз мемлекет ретіндегі саяси құқықтық негіздері сол кезде қаланды ма? Енді мына 20-шы ғасыр қазақ үшін ерекше кезең. 20-шы ғасырдың басынан бастап біздің халық өз елдігін құруға әрекет жасады. 17-ші жылдан бастап, 1990 айынан Алаш Республикасы құрылғаннан бастап, біз жыл сайын сондай әрекет жасадық. Біз енді көбінесе мына кеңес автономиясы жөнінде білеміз, одан кейін 36 жылы одақтас республика болғанын білеміз. Ал енді оның арасында құжаттарда өте көп мәліметтер бар. 20-шы жылдан бастап, мына кеңес одағы құрылғаннан бастап, біздің зиялылар Қазақстан да одақтас республика болу керек. Себебі одақтас республика ол өз еркімен одаққа кірген ел. Сондықтан біз өзіміздің мына егемендік деген ол билік деген сөз ғой. Қазақ өз елінде өзі билеу керек деген сөзді айтқан. Сонда қадам-қадам жасап, бірақ біз енді ол жағын жақсы білеміз. Конституцияда, кеңес конституциясында қалай керемет жазылса да, ешқандай ол нақты іс жүзінде егемендіктің инструменттер болған жоқ бізде 90-шы жылға дейін. Осы 20-шы ғасырда 90-шы жылы алғашқы рет билік мына кеңес одағында болдық қой әлі. Бірақ билік расында да өзіміздің қолымызға жетті. Тигені. Сол қазан айында. Еркін ағамыздың сөзін жалғастырғым келеді. Айгүл Смақова жауап берсе деймін осы жерде. Яғни 20-шы ғасырда ең шешуші, ең белсенді күрес заманы десек бола ма? Иә, жаңа айтып кеткенде 20-шы ғасырдың 1917 жылы патша билігі кетпей тұрғанда Алаш Орда үкіметі өзін Алаш Орда үкіметі деп жариялады, астанасы Орынбор деп жариялады, Батыс Қазақстан, Орталық Қазақстан Алаш Орда үкіметін өзін жариялады. 5 мемлекеттік ұстанымды сол жерде айғақтады. Қазақтың жері болу керек, шекарасы жерге ие болатын халық болу керек, мемлекеттік тіл болу керек деген. Біз қазір соған жетіп отырмыз. Және 1920 жылы Лениннің алдында Совет коммунистерінің комиссиясын басқарып барған Ахмет Байтұрсынов бастаған Алаш саяси элитасы, оның баяндамасын жазып берген Әлен Әлихан Бөкейхан баяндаманы оқып, қазақ жерінің шекарасы мынау Алтайдан Батыс Қазақстанға дейін қорғап шыққан жап-жас Әлімхан Ермеков. 1991 жылы Әбіш Кекілбаев жазады, біздің тәуелсіз кездегі шекараны Кремль елшісінің кезінде қайтадан бекітуге барғанда Әбіш Кекілбаев сол кезде мемлекеттік хатшы солай деді. Біз сол кездегі 20-шы жылғы Алаш Орда үкіметінің қатысуымен бекітілген совет шекарасын анықтағанда Елцин бірден
сауал жоқ. Қазақ мемлекеті қай жерде айтады, соны бекітуге біз міндеттіміз деген деп. Бұны мемлекеттік хатшы Әбіш Кекілбаев осыдан 30 жыл бұрын айтып кеткен. Осындай ақпаратты біз өте маңызды ақпарат деп арнайы хабарымызды арнап отырмыз. Неге? Өйткені былтыр заңға өзгеріс енгізіліп, республика күн мереке тізіміне қосқан кезде қоғам ішінде бұл мерекенің қандай маңызы бар деген сауалдар туған болатын. Өкінішке қарай қазақ өз тарихын өзі ұмытуға мәжбүр болды және өз тарихымызды қайта таныған заманға келіп тірелеп отырмыз біз бүгін. 90-шы жылы мемлекеттік егемендік туралы декларация жоғарғы кеңестің қаулысымен қабылданып, Қазақ Кеңес Социалистік Республикасы егемендігі жарияланған сәтке шегініс жасайық бүгінгі хабарымызда. Ортамызда Жандарбек ағамыз тұр. Халық сол кезде бұл жаңалықты қалай қабылдады? Аға, сіздің естелігіңіз? Әрине, бұл егемен деген сөздің ішінде мына жер, тау, орман, тоғай, аңдар, құстар деген сияқты жер кімнің егесі, кімнің егінде. Сонда бұл халықтың егемендігінде. Ол республика деген сөз, мемлекеттік деңгейіндегі сөз, ол егемендік алған нәрсе. Сондықтан тәуелсіз деген кезде, сен әлі тәуелді деген сөзде тұрады ар жағында. Қанша тәуелді болдың, тәуелсіз емесің деген сөз, ол екеуінің ұғымы бірдей. Бірақ мына республика несі, ол мемлекет деңгейіндегі қабылданатын, қаралатын сондай өлшем деп ойлаймын. Сондықтан әрине ол өзіміз білеміз енді қандай ел болғанымызды, қандай не болғанымызды. Сондықтан осындай бәрі өзіміздің қолымызға тиген кезде әрине ол халықтың қуанышы, біздің қуанышымыз енді шексіз ғой енді оны шынымен де ол тура айту керек. Сондықтан қазіргі кезде мысалы шет мемлекеттерді Англияны егеменді ел деп айтпайсыз ғой. Бір королевство барса, бір несі бар деген сияқты. Сондықтан республика деген сөз біз дүние жүзіндегі басқа мемлекеттің қатарындағы ел болдық деген, мемлекет болды деген барлық жеріміз де, суымыз да, орман тоғайымыз да өзіміздің мемлекетіміздің еншігінде біз соның егесіміз деген. Соның егесі біз деген сөзге келтіреді. Және бұл республика, яғни мемлекетінің егемендігін, тәуелсіздігін тойлайтын, ерекше атап өтетін мемлекеттердің қатарында аузын айға білген Америка бар. Демографиялық қай жағынан алсаң да әлеуеті күшті Қытай бар. Италия мемлекеті қалай тойлайды, қалай атап өтеді, кәдімгідей дүбірлетіп. Енді посткеңістік мемлекеттердің біразы ресми декларациялары қабылданған күнді республика күні деп атап өтеді. Ал енді осы республика күнінің мән мағынасын түсіне отырып, біз қалай атап өтуіміз керек? Келесі сұрағым Нұртөре мырза өзіңізге. Рахмет. Жалпы бұл декларацияның қабылдануы жаңа еркін айтқан одақтық биліктің құзыретінен шығуға басталған мына тәуелсіздіктің бастауында тұрған үлкен тарихи құжат. Бір есептен мысалға қазақта мемлекеттілік болған жоқ деген сыңар жақ пікірлерге берілген жауап. Сонау Сақ дәуірінен бастап адамзат тарихындағы, қазақтың тарихындағы белесті жылдардың барлық заңды жалғасы республика деген, яғни біздің мемлекетіміз деген ұғымды шегелеп берген құжат. 17 баптан тұрады. Ол егемен Қазақстан газетінде мен сол қызмет істедім. Парламентте осы құжаттың қабылдануы қалай жүргенін бәрін жақсы Салық Зиманов ағамыз 7-8 сағат табанынан тік тұрып, осыған барлық сауалдарға жауап берді, тойтарыс берді. Кейбір пікірлер өзінің парламентінде кәдімгідей қызу таластар, тай таласы кәдімгі сондай жүріп жатты. Сондықтан біз үшін бұл күннің маңызы өте зор. Бұл қазақ, тіпті қазақ екі ұсыныс тұрды. Қазақ республикасы деп атаймыз, болмаса қазақ елі деп атаймыз. Осы екі ұсынысты талқылаған кезде жеме-жемге келгенде Мұхтар Мұрат Әуезовтің ұсынысыменен Қазақстан Республикасы деп қазіргі атауымызды алдық. Бірақ Қазақ Республикасы деп атану керек еді деп өзім осы күнге дейін ойлаймын. Жалпы тойлау мәселесі, ардақтау, атап өту мәселесіне келсек, жас ұрпақ бұл күннің маңызын білу керек. Бұл 13 жылдай жаңағы күнтізбеден түсіп қалған кезінде соның салдарынан республика күні менен тәуелсіздік күнін шатастыратын екі ұғымды бір бірінің арасын ажырата алмайтын да жас ұрпақ өкілдері кездеседі. Бірақ тарихи хронология жалпы ақылға сиятын нәрсе ғой, логикалық тұрғыдан алдымен декларация жарияланады.
Содан кейін барлық құжаттар қабылданады. Сол декларация мына егемендіктің негізін қалау, яғни тәуелсіз ел, тәуелсіздікке ұмтылған елдің алғашқы осы құжат арқылы біздің мына биліктің басқару жүйесі. Бұрын КСР орталық комитетінің бірінші хатшысы басқаратын болса, бұл президент басқару енгізілді. Заң шығару, атқарушы, сосын жаңа сот билігі. Бұлардың басы ашық көрсетілді. Сот билігін жеке дербес болады дегенге қарсылық деген өте қатты болды. Неге біздің ықтиярымызда болмайды? Біздің құзыретімізден шығып кетеді сот билігі. Ол жаңа билікке тәуелді болу керек деген пікірдегі азаматтар өте көп болды. Сондықтан осының негізінде Қазақстан Республикасының мына конституциясы көп ұзамай қабылданды. Жаңа билік тармақтары дұрыс бөлінді. Сонымен бірге қорғаныс, ішкі біздің әскеріміз, қауіпсіздік мәселелері, өзіміздің билікті жаңағы тұтас қазақ ұлтының қолында ұстауға қатысты барлық мәселелер, ең маңызды құжаттар сол жерде қаралды, осында қаралды, қабылданды. Жаңа сіз айтып отырған тарихи отырыста естуімше сол жерде болған, көзбен көрген азаматтар айтады, Салық Зиманов соғысқа қатысқан өте бекзат мінез, өте жоғарғы нағыз ғалым, жоғары дәрежелі заңгер. Біреу келіп орындық ұсынған екен, 5-6 сағат әлгі аяғынан тік тұрып бәрін түсіндірген кезде сол жерде орындықтан бас тартып, мен бұндай маңызды құжатты халқымның алдында тікемнен тік тұрып түсіндіруім қажет деп бәрінен бас тартып, жаңағыдай Нұртөре ағамыз айтқандай тік тұрып халық алдында сөз алған екен. Бұл расында да өте бір жүректі елжіретер тарихи сәт екен, мойындап тұрмын. Мен ол кезде жаспыз, біз балаларымыз, көп жағдайға мән бере бермейміз. Енді қазір көзіміз өмірдің бел ортасына келгеннен кейін расында да түсінеміз осы сәттің маңыздылығын. Енді ортамызда қоғам белсендісі Айдын Сәбитов мырзамыз тұр. Сізге сөз берсем, қоғам қайраткері ретінде сіздің ойыңыз, пікіріңіз бүгінгі тақырымызға байланысты. Жалпы әрине жаңа айтып жатқандай, мына егемендік декларациясын 90-шы жылдары қабылдадық, ол біраз жылдар, енді 14 жылға жуық, бұл шара 13 жылға жуық тойланбай кетті. Дегенмен бұл аса маңызды құжат. Жаңа ағалар да айтып жатыр, негізі қазақ халқы өзінің егемендігіне, мемлекеттілігіне тек қана, менің ойымша, 20-шы ғасыр емес, жалпы мысалға қазақ хандығының 460 жылдығын тойладық, сол кезден бастап қазақ өзінің мемлекеттілігін қалыптастыруға тырысты. Дегенмен де белгілі бір уақыттарда біз өзіміздің егемендігіміздің тәуелсіздігімізден айырылып қалдық, бірақ Аллаға шүкір осы 90-шы жылдары декларация қабылданды, жалпы заманауи саяси құрылымның біз шарттарын қабылдадық деуге болады. Қазіргі таңда былай мысалға жер бетінде 5000-ға жуық халық болғанмен тек қана 140-тан астам республика, 190-тан астам мемлекет бар. Сондықтан да бұл шынымен қазақтың бір халықаралық деңгейдегі бір орны деуге болады жалпы халқымыздың. Сондықтан да енді ең бастысы, менің ойымша, жастарға осы декларацияны дұрыс түсіндіру керек, құндылықтарын, жалпы егемендік деген сөздің ұғымын, жаңа ағамыз айтып жатыр ғой, мынау жалпы саяси құрылымды анықтайды, мемлекеттің сыртқы ішкі саясаты, қорғаныс, оның жер байлықтары, яғни жер асты байлықтары, халқының құндылықтары, жалпы құқықтары деген сияқты, ол үлкен ауқымды мәселе. Менің ойымша осыны дұрыс түсіндіріп, жалпы тәуелсіздік пен егемендіктің мағыналарын жалпы жеткізе білген дұрыс деп ойлаймын. Бүгінде Ақордада президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев жарлығымен еліміздің әлеуметтік, экономикалық, рухани дамуына үлес қосқан азаматтар мемлекеттік наградалармен марапатталды. Осы шара барысында мемлекет басшысы осы егемендік декларациясының қабылдануына қатысты пікір айтқан екен. Сол пікірді де тыңдап алайық. Шын мәнінде егемендік декларациясын қабылдау оңайға соққан жоқ. Еліміздің ұлттық құрамы біркелкі емес еді. Сол кездегі парламентте, яғни жоғарғы кеңесте және бүкіл қоғамымызда ұзақ пікірталас, қызу талқылау болды. Құжаттың әр сөзін, әр бабын қорғауға тура келді. Ақжолтай құжат жұртымыздың талап тілегіне сай жазылды. Отаншыл азаматтардың ақыл парасатының арқасында қабылданды. Олардың сын сағаттағы батылдығы нағыз ерлік деп бағалауға болады.
Мінекей президенттің айтқан сөзі осындай болды. Енді қадірлі қонақтар, осы мерекені насихаттау деп жаңа әрқайсыңызда айтып жатырсыздар. Расында да адамның атын сұраған кезде оның кім, аты жөні кім, шыққан тегі кім, бір адамнан егер мысал келтіретін болсақ, мемлекетте дәл солай. Қандай мемлекет? Бұл картаның қай жерінде орналасқан? Саяси орны, оның геосаяси орны қандай? Соның бәрін біздің жастарға түсіндіру жұмысы қалай жүру керек? Соны жүрегімен, аузымен айтқанмен, жүрегімен сезіне білетін жастар өсу керек бүгінде. Және осыны қалай жүргізгеніміз дұрыс? Мен мысалы сабақ бердім ғой университетте. Бізге қазір мен қазақ мемлекеттілігінің тарихын 15-19 ғасырдағы қазақ толғау жанрындағы мәтіндер арқылы оқытамын да. Сонда қазіргі балалар өте мықты мектеп бітірген 4-5 шетел тілін білетін. Енді Астанадағы жалғыз университет қой халықаралық. Бізде мемлекет болған ба дейді ғой. 15-10-та біз сонда қазақ деген атпен атауға ие болғанбыз ба дейді. Бұл біздің білім саласындағы біздің қазақ тарихын, мемлекет жарайды қазақ демек, мемлекет тарихын оқытылмай мектеп оқулығынан бастап берілмегендігін көрсетеді ғой. Қазақ хандығы деп картаны тауып алып, таңғалады, біз баяғыда ел болыппыз ғой деп. Бұл балалар 2000 жыл туған балалар. Сонда қараңыз ана толғауда оқып профессор, біз мотиваторды шетелден үйреніп жүрміз. Демократия деген ол америкалық сияқты үлкен президентке бағынатын әділ сенаторлар болады екен. А біздің ұлы дала демократиясы мынау Шалгез Керей мен Жәнібекке асан қайғы былай екен дейді ғой. Қазақтың басты жаңағы Шалгезі ханға не дейді? Жығылғанды тұрғызсаң, жылағанды уатсаң дейді. Құлағанды тұрғызсаң. Осы біздің ұлттың басты құндылығы осы болған екен ғой. Және қай жырау мысалы, әй Абылай ханға мысалы, әй хан мен айтпасам білмейсің дейді ғой. Езеуреп неге сөйлейсің дейді. Халқының алдында айтып сөйлеуге болмайды деп этикалық тұрғыдан ханға әй деп айтқан біздің жыраулар қазіргі мағынада ұлы демократияны көрсеткен екен ғой дейді ғой. Осыны мысалы оқытқан жоқпыз. Біз жоғары оқу орнында да оқытылған жоқ. Мектеп бағдарламасында жоқ. Қазіргі біздің жастар, енді мен ойлаймын, ол мықты келешек біздің ғылыми элита болады. Осыны оқып алып, ана ағылшын тілі оқып атқан біз туралы ақпаратты басқаша төңкеріп, басқаша өзі таңғалады. Осы курсқа бары жазылуда, осы курсты неге бұрын оқытылмаған деп айтады ғой. Енді одан бері біз 1731 жылдан бастап Әбілқайыр өзі барып кірді дейді ғой Ресейдің құлдығына. Содан бастаған 250 жыл отарлау саясаты қалай жүрді? Неге Абай болыс болды мінекей деп болыстықтан неге кетті? Неге болысты сынайды? Абай неге жалғыз қалып 40 жасында қартайды ұлғайды арман деп мысалы өзі түңіліп отыр? Отарлауда мысалы зар заман ақындар біздің әдебиетте бүкіл осы біздің мемлекетімізді тарих тұр екен. Мен жаңағы неше түрлі ғылым мамандық иелеріне осыны оқытқанда олар жырау біздің ұлттық код бар екен. Мемлекетті меңгерген керемет зиялы тұлғалар Шалгез, Бұқар жырау, Татығара болсын ханға ей сен мынау халық сайлаған тұлғасың. Халықтың мүддесінен шықпасаң біз саған хан талапай етеміз деген әлемдік деңгейде жоқ екен ғой дейді ғой. Ұлы дала демократия осы екен. Біз осыдан қалай арып қалғанбыз? Жарайды, отарлау кезінде айырылдық. Бірақ Абай осын тоқтатты деп айтқан Мұхтар әуезовтің, Әлихан Бөкейханның еңбектерін айтамын ғой. Абай неге қазақтың басты ақыны? Зар заманды қойыңдар дейді Абай. Отарландық, езілдік деп Мұрат Шортанбайдың айтқан тоқтатты. Біз заманға сыни көзбен қарап, көзімізді саяси әлеуметтік ғылымға ашып, мәдениет саясат жолымен ел егеменді болға тырысуымыз керек дейді. Әлихан Бөкейхан Абайды қазақ бас ақыны деп сол ғасырда 20-шы ғасырдың басында осындай ақынымыз бар, ол былай айтты, біздің тарихымыз тұр деп Шоханнан бастап бүкіл ғылыми қазақ тіліндегі бүкіл оқулықтардың қазақ тілінде авторлары Әлихан Ахмет Міржақып біздің бүкіл алаш саяси элитасы. Қазақ тіліндегі дискурс ол кезде қалыптасты. Айгүл Смахованың айтуы бойынша менің түсінгенім, бұл мерекені біз күнтізбеге енгізіп қана қоймай, ар жағында іс жүзінде білім жүйесіне енгізуіміз керек. Мектепке, балабақшаға түсінікті етіп, дәл осына тіпті қойылымдар жасайды ғой балалар қазір балабақшада. Оның жолдары өте тез. Оның жолдары өте, әр түрлі. Міне осы жағынан тағы қандай креативті идеяларыңыз бар? Заң шығарушы органда да мүмкін жаңалық енгізілетін шығар. Мен осы ойды жалғастырып жіберейін, мына енді тарихшымын ғой. Мүлдем оқылмады деп айтуға болмайды. Жазылды, оқытылып жүр. Бірақ оның сапасы қандай? Мына расында да біздің... Оның үстіне 13 жылда түсіп қалды ғой бұл мереке. Болған жоқ. Аталған жоқ.
бизде өзімізде өзіміздің ұлттық саяси мәдениет бар екенін көрсетуіміз керек. Расында да. Мына республика деген сөздің өзі аудармасын қарасақ, енді ортақ іс деген сөз ғой, латын тілінен. Мына расында да қазақтың саяси мәдениетінде мемлекет ол ортақ бүкіл халықтың ісі. Бұл билеушінің ісі емес, президенттің ісі емес, үкіметтің ісі ғана емес. Мына Senat pen majlistik gana emes, ortak is bolu kerek. Qoğamnyñ jumla kirisken is. Her bir Qazaqstannyñ azamaty osı memlekettiñ bir elementi dep özün özi sezinu kerek. Sonda gana biz sol burunğa algı dasturlı siyasi madeniyetimizge jaña dengeyde oralamız dep oylaym. Halıqtıñ saylawımen ötü kerek. Halıqtıñ saylawı. Qurultayda memleket başçısı bergen tapsırmanı dana senat deputatı bolup jürgenimizde siz ben bizler kinematografiya turalı zanga özgörüştör men toluktuurlar engizip osu kündi ulttuk mereke retinde kabıldauga atsalışkanımız esiñizde çıkar. Endi ne kerek degen meselede jaña bizde tarihi sana jaña aytıp oturgan jas urpaktıñ tarihi sanasın kengeytu osu ulttuk merekeni respublika könün mänin mağınasın onun жалпы мына халықтық билік құзыреті ретіндегі өкілеттігі туралы көбірек айту керек. Әлеуметтік желіде, TikTok-тарда бізде қазір неше түрлі нелер кетіп жатыр ғой. Сондай осы заманғы жаңа технологияның үрдістерін осы іске дұрыс пайдаланып, оның өте жақсы жас өлшеміне қарай балалардың өзіңіз айтқандай балабақшадан бастап жоғарғы оқу орындарында тіпті еңбек етіп жүрген біздің азаматтарымыздың да санасына бірден сарт ете қалатындай түсініктерді көбірек насихат керек. Бұған біздің еліміздің бұқаралық ақпарат құралдары өзіңіз білесіз, бәріміз медиа жоспар дегенмен жұмыс жасайтынбыз. Сондай арнаулы жоспар да жасалу керек. Сол арқылы тиянақты жүйелі түрде осындай ақпараттық түсіндіру насихат жұмыстары жүргізілген жағдайда bir arada 5 yıldan keyin jağday mülden başqaça boladı. Joq negizi bunun konsepsiyasyn jasaw kerek. Sosyn barıp sunu kerek. Aytpasa ar mekeme balabaqsa öz dengeyinde mektep ol başqaça bolup beredi. Joq endi bizdiñ mamlekettiñ dengeyinde salalıq ministerlikler başqa bilim ağartu ministerligi, joğarğı bilim ministerligi, madeniyet, aparat barlığı osıñ birlese oturıp kadimgi ülken tüzürümdamalıq hujat dayındap sol arqılı ары қарай насихат жұмысына. Дегенмен бұл жолда насихат жолында ұлтшыл рухымыздың көтерілу жолында тіл мәртебесінің ілгерілеу, жоғарылау жүйелі жұмыс жүріп жатыр деп ойлаймын. Өйткені 90-шы жылдармен салыстырғанда көшілгеріміз кешегі мысалы кинотеатрдан өткен біздің Алаш қайраткерлері туралы фильмдер, түсіріліп жатқан телехикаялар, тіпті кинотеатрлардан шығып жатқан жастардың өзі күйініп шығып жатыр, жылап шығып жатыр. Біздің бабаларымыз осындай болған екен ғой, осындай құрбандыққа барған екен ғой деп, мысалға. Соның бәрі осындай серпіліс болып жатқан кезде, дәл мерекемізді де жүйелі түрде насихаттап, жүйелі түрде білім басқа да жүйеге қосып, бір жолға бір ізділікке жасайтын болсақ, мен ойымша нәтиже болады деп ойлаймын. Ал жаңағы 13 жыл расында да бұл үлкен олқылық болды. Және расында да қазір мерекенің қайтып келіп жатқаны тарихи әділеттілік деуге болады. Тарихи әділеттілік деуге болады. Берекесін енді берсін. Иә, берекесін енді берсін. Айта бермек неге екен, осыған не болайық енді. Иә. Біздің қоғам белсендісі үндемей қалды, біз сізге сөз берсек. Жалпы менің ойымша үлкен кісілердің айтып жатқандарына қосыламын. Әрине, мына жаңа ағамыз айтқандай санаты бойынша қоғамның мысалға қазір жастарға дейміз, жастарға жаңа креативті технологияны пайдаланып, бәлкім бір қазір балалар не көреді көбінесе, аниме көрген жақсы көреді. Сол әйтіп түсіріп, оларға жалпы жеңіл тілмен жеткізе білу керек те. Өйткені кейде мысалға байқаймыз ғой, бала болғаннан кейін бала ол мысалға мектеп бағдарламасы қиын болуы мүмкін. Ол мысалға TikTok-та бәлкім әлеуметтік желіде ақпарат жеңіл келгеннен кейін ол оған көбірек қызығады. Дегенмен қазір көптеген ұстаздар бар ғой, мысалы химия сабағын, биология сабағын
tarih sabahın TikTok arkalı jastarga, okuşlarga jetkizip jatkan. Sol siyakti men oyumşa, jalpı zamanavi türde tarihimizde, mesela batırlarımızda, kanşa jıl olsa tәуелсіздігіміз үшін, егемендігіміз үшін соғысқан батырларымызды бір тұлға ретінде, мысалға батыста көрсетеді ғой, мысалға Бэтмен, Спайдермен дейді. Сол сияқты бізде өзіміздің батырларымыз олардан артық болса кем емес. Солардың жетістіктерін, ерекшеліктерін қандай бір ұлт үшін жанкештік жасағанын айту керек сияқты жеткізе білген дұрыс деп ойлаймын. Отан қорғау жолында, иә. Отан қорғау жолында. Кешірсін, мен енді бұндай кезде қуаныш күнде мен енді рәміздерім туралы айтпасам. Міндетті түрде. Жолсызды аға. Жолсыздікі. Әрине, әрине. Біздің рәміздеріміз туымыздың құдайға шүкір деп айтқанда бұл өте ерте көне заманнан келе жатқан сонда біздің байрағымыз ғой. Соның несін жастар білу керек. Немесе қазірге туып жоқ, ел таңба жоқ, әндіран жоқ мемлекеттер бар. Солардың жағдайын түсіндіруіміз керек. Сондықтан әр туымыз, біздің туымыз әрбір үйде болу керек деп ойлаймын. Әрбір ел таңбамыз әрбір үйде болу керек, мекемеде болу керек. Өйткені ол ел таңбаны жасағаннан кейін ішіндегі елдің тұтастығын, елдің бірлігін, елдің болашағын білдіретін сондай нелер бар да. Сондықтан бізде сыйластық мәдениеті бар, сыйластық мектебі бар деген сияқты. Осылардың бәрін біздің ел таңбамызда жасаған соны ана қалай насихаттау мәселесі бойынша шын мәнінде біздің министрліктер, әсіресе мәдениет министрлігі бар, сол ойлап қараса шын мәнінде ана балабақшалар өз алдына, мектепті өз алдына, жастарға университет өз алдына біздің туымыздың мысалы көрген кезде, бағанадан көрген кезде шын мәнінде оның ішінде тұрған соншалықты бір адамның рухани несі жатыр да. Сондықтан осындай туға жете алмай жатқан басқа мемлекеттердің несін біз дәріптеуіміз керек, айтуымыз керек. Оның үстіне қазір мына жан жақта болып жатқан соғыс өртіне бәріміз де куә болып отырмыз, иә. Келесі жылдан бастап тұтас бір мемлекетпін деп отырған саяси картадан жоғалып жатқан мемлекеттер бар. Қазір мысалы текетірес әлі тоқтамай жатқан, тіпті оқ пен отқа оранып жатқан мемлекеттер бар. Соның бәрі бәріне куә болып отырған біз іштей нәтиже шығаруымыз керек, ой түюіміз керек. Еліңнің барына, тәуелсіз еліңнің барына тәубе деуіміз керек расында да. Сонымен біз республика күнін атаймыз деп жатырмыз, ал соның көлеңкесінде тәуелсіздік мерекесі 16 желтоқсан көлеңкеде қалып қоймай ма? Ол екеуінің ара жігін қалай ажыратамыз? Осы екеуінің, осы екі мерекенің реңкі қандай? Мемлекет басшысы жаңа құрылтайдағы сөзінде де, бүгінгі сөйлеген сөздерінде де жалпы бұл мәселеде мына республика күнінің, жалпы тәуелсіздік күнінің мән жайын айтып өткен белгілі. Өйткені бұл тарихи бәрі де өз мемлекетіміздің атаулы мерекелік күндері, бірақ ұлттық деген мәртебе осы күнге ерекше беріліп отырғаннан кейін бұл республика күнінің салмағы артып тұрғанын жасырмаймыз. Ал енді 16 желтоқсан ол мемлекеттіктің жарияланған, тәуелсіздіктің жарияланған күні. Сондықтан ол да алынып тасталған жоқ. Күнтізбедегі мерекелердің қатарында тұр. Сондықтан да біз тәуелсіздікті қалай қастерлесек, республика күні соның бастамасы болғандықтан екі күннің де қадірі де кеммейді. Бір нәрсені айта кеткім келеді. Мына кез келген мен ауылға, елді мекендерге барғанда, үлкен ақсақалдарға сәлем бергенде, жалпы әлеуметтік, экономикалық, тұрмыстық жағдайлар қиын деген әртүрлі мәселелерді естіп жатамыз ғой. Бірақ бүкіл қазақ қауымының бір айтатын нәрсесі шүкіршілік. Еліміз бар, мемлекетіміз бар. Сол ел аман болсын, мемлекет аман болсын, қалған кемістіктің орны толады. Міне осындай біздің қарапайым қанша миллиондаған адамның кеудесінде өзінің болашағын да, өзінің үмітін де осы мемлекеттілікпенен, республика атауменен байланыстырып қарайтын, соған осы жағдайға шүкіршілік ететін азаматтарды, құнын білетін азаматтардың қатары өте көп. Өйткені құрбандықтарды көрдік, отарлау жүйесін көрдік, түрлі репрессиядан, аштықтан, басқадың бәрінен өткеннен кейін, қаннан да, аштықтан да өтіп жатырмыз. Өзіміздің мемлекетімізге, мемлекеттілігіміздің жалауын көтеріп, мына Жандарбек ағаларымыз керіпті бәрін жарқыратып қойғанда, енді осыдан айырылмау, осын сақтау, осы жолда бабалардың жаңағы адалдығындай, солардың жан кештілігіндей
үлкен рух менен өз өмүрүбүздү жаксартуу. Бүгүнкү эртеңге келечегибизге атсалышуу деген маселе биздин казактын урусуп калса да, башка болсо да, пикир алууда кандай болгон кезде де токтойтун жери мамлекет, токтойтун жери элдик, улуттук осу кандылыктар мен осуган биз осуну сактоо керек, осуну бар мынча айта берүүбүз керек. Жана бул мерекенин мән-мағынасының тағы бір қырын ашсақ деймін. Бұл Қазақстанның дербес тәуелсіз мемлекет ретінде көптеген ұлттар бас қосатын аса мәртебелі жиында сөз сөйлеуі, Біріккен ұлттар ұйымына мүше болуы. Мұның өзі де тәуелсіздіктің арқасында емес пе? Арамызда құқық танышы жоқ. Олар бірден айтатын еді, әуелі республика жарияланды, содан кейін логикалық жалғас тәуелсіз іске асты. Сондықтан республика жаңа президенттің бұл басты Қазақстанымыз үшін басты мереке болу керек. Осы тұрғыдан насихатталу керек. Осыдан кейін барып республика сөзін Әлихан Ахметтер айта алмай кетті. Ахметті біз тәуелсіз республика болсақ деп армандап кетті. Олар дербес деді, бірақ егемендікті айтты ғой. Соған жеткен күніміз осы республика күні ең басты мереке. Осы республика ұстанымы орныққаннан кейін барып, осыдан тәуелсіздік кетеді. Ол екінші саты. Осы тұрғыдан бәрі логикалық түрде керемет. Не бірінші, не екінші. Жалғасып жатқан. Ең басты мереке біз үшін осы 25-ші қазан болу керек. Республика күні ол өткені мемлекеттік құрылымның институционалды қалыптасуының негізін қалайды құжат. Ал тәуелсіздік ол басқа елдің ықпалы жоқ деген сөз. Сондықтан бұл негізгі құжат болып табылады. Осының жалғасы логикалық. Өткені әлемде қанша республикалар бар, бірақ тәуелді. Біз Аллаға шүкір. Халықаралық аренадағы орнымыз жайлы айтсаңыз, жаңа Біріккен ұлттар ұйымына мүше болғанымыз. Енді халықаралық аренада Қазақстан қазір егемен тәуелсіз мемлекет ретінде мойындалды. Мысалы, көп уақыт осыдан көп неде Қазақстан деп қайдан келдің дегенде, ол Ауғанстан жақ па, Пакистан жақ па дейтін нелер болатын. Сосын кейін Ресейдің жанында ғана ел ма деген ұғымдар болатын. Болмаса Қытайдың қасында ел ма деген ұғымдар болатын. Мына Біріккен ұлттар ұйымы оған мүше болу және оның мінберінде мемлекет басшысы өткенде барғанда қандай сөз сөйледі, соның барлығы және Қазақстанның ашық ел екендігі, бейбіт ел екендігі, мына түрлі қақтығыстарды, жаңа кикілжіңдерді, өзіңіз айтқан саяси тұрпаттағы әңгімелердің барлығын тек қана үстел үстінде бейбіт жағдайда ымыраммен шешуге дәнекер болып отырған. Жақында ғана мына діндерге қатысты бізде секретариат өтті. Сол неде осы алаңның өзі мысалға қаншама тіпті бір-біріне амандаспайтын, қырын қарап өтіп кететін дін саласындағы өкілдердің бәрін бір үстел басына жинағанда Қазақстан. Көптеген халықаралық шаралардың өтіп жатқанын білеміз. Кеше ғана мына денсаулық сақтау саласына байланысты үлкен жиын өтті. Кезінде Төрегелді Шарманов ағамыз Алматыда жасаған негіз қалаған. Сондықтан бұлдың барлығы бізді мына Ахмет атамыздың айтқаны бар, мына жұрт жұмысы деген нәрсені біз ауыл елдің арасындағы тірлік деп қарап келдік. Ал енді бұл анау озған мемлекеттерменен теңесе, соларға ілесе жарыса отырып жасайтын жұмысымыз ол қазақтың намысына байланысты жұмыс. Біз ұлт ретінде өзгеден қалмауға, өзгеден жаңағы озық тәсілдерін үйренуге, сол арқылы мемлекеттігімізді нығайтуға тиіспіз деген тұрғыда мазмұнда айтқан сөздері бар. Сондықтан мына Біріккен ұлттар ұйымы болсын, жалпы халықаралық қаншама ұйымға Қазақстан мүше, ұтауға мүше, денсаулық сақтау ұйымына мүше, басқа да, соның барлығында да Қазақстан республикасы деген сөз тұрады. Барған азаматтардың бәрі қайдан келдің дегенде Қазақстан республикасынан келдім деп соның өкілімін деп айтады. Осының өзі біздің халықаралық деңгейдегі мәртебемізді арттыра түсетін шаралар, істер деп білеміз. Және ядролық қарудан өздігінен бас тартқан мемлекет ретінде осы декларацияда қозғалды бұл мәселе. Енді тарихшы ретінде айтып кетейін, мына біз енді қазақ ұлы мемлекеттердің негізінде пайда болған халықпыз, соның мұрагеріміз. Бұрын қандай орын алды біздің аталарымыз дүниежүзілік саясатта, қазір біз бірте-бірте сол өзіміздің заңды орнымызға келе жатырмыз. Бұна бірлік болса, тәуелсіздік болса, Құдай қаласа, сол
өзіміздің заңды орнымызға барып отырамыз деп ойлаймын мен жалпы мына дүниежүзілік саясатта. Ол үшін бізде бәрі де бар қазір. Бізде енді ішкі мәселелер кейбір бар, кейбір қателікті жасадық, бірақ бір жақсы жері бұл тәуелсіз ел болғасын бұл біздің қателігіміз, өзіміз жасадық. Енді болашағымыз да өзіміздің қолымызда. Ол өте өте үлкен құндылық. Мен студенттер сұрайды, біздің болашағымыз қалай, біздің әдебиет тоқтап отырса, біздің басты ұлттық түркілік басты құндылықтарымыз қай сөздерде тұр дейді ғой мысалы. Түркі жұртының білге қаған бастаған түрк басшылары не дейді? Түнде ұйықтамадым, күндіз қалғымадым, отаным, елімнің қауіпсіздігі үшін дейді. Одан кейін бері қарасаңыз Керей мен Жәнібек, Алтын Ордадан шығып, елім-ай деп зарлап, заманды тар жол тайғақты кешіп қазақ хандығын құрып кетті. Неше ғасыр болды, құлдыққа түстік. Бірақ енді осы басты құндылық қандай сөздер? Қазақты мына қазір осы жерге ие болатын біз позитивті, керемет, интеллектуалды, мықты ұлы дала демократиясын іске асырған тек қазақ хандығы ғана. Асан қайғы не дейді? Жер жанаты жетісу дейді. Жер ұйық дейді. Қойдың үстінде бос торғай жұмыртқалайтын заман қазақта болады деп айтып кеткен. Осы үш сөзді мысалы Асан қайғы одан кейін жаңағы шал кезін жығылғанды тұрғызсаң, жылағанды уатсаң деген қазақтың ұлттық біздің құндылықтарымыз жүр. Маңайымызда кедей, бишара, байғұс адамдар болмау керек. Әркімнің қолынан келеді ол. Осы тұрғыдан, осы басты сөздер, мен бұл шетелдік дәрістерімді айтам, қазақ ұлтының басты құндылығы адамдық. Осымен біз осы жерге ие боламыз және маңайымыздағы жаңағы Бұхар жау айтқан мына жаққа барма соғыс па, батыстағы мына жақты көршілер айтып отырып, осы жерге ие болған басты осындай құндылықтармен біз де көркейетін ел боламыз деп ойлаймын. Бүгін ерекше бағдарлама болды. Бұл студияда біз көптеген түйткілді мәселелерді талқылаймыз, бірақ дегенмен дүние үмітке сүйенеді емес пе? Бүгін жақсылықты көбірек айтайықшы. Республика күні құтты болсын. Қазақстан 1990 жылы 25 қазанда егемендік декларациясын жариялады. Осы декларацияның арқасында біз кеңестік заңдарды қолданудан бас тартып, өз ата заңымызды құруға қадам бастық. Демек, біздің тәуелсіздігіміздің бастауында осы республика күні тұр. Бұл мерекенің маңызын осы пікірмен түйіндеуге болатын шығар. Аман сау болыңыздар, мереке құтты болсын.